Астана уақыты бойынша сағат 13:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Қазақстанда ұлттық бірыңғай тестілеудің екінші кезеңі басталды. Жиыны 40718 түлек тестілеуді қайта тапсыруға ниет білдірген. Олардың қатарында кешенді тестілеуден өтетіндер де бар. Түлектердің 11-і сұрақтарға ағылшын тілінде жауап беруді қалады. Құзырлы министрліктің хабарлауынша ұлттық бірыңғай тестілеудің екінші кезеңімен кешенді тестілеуді өткізу үшін еліміз бойынша 40 базалық университет таңдалған. Еске салайық, тестілеуді қайта тапсыратын түлектер 2242 теңге төлеуге міндетті. Ал апелляция өтініштері тестілеу нәтижелері хабарланғаннан кейін келесі күнгі сағат 13:00-ге дейін қабылданып, бір күн ішінде қарастырылады. Отандық IT саласында білім алып жатқан студенттер ұялы телефон көмегімен кез келген сұраққа жауап іздейтін Айбота дыбыстық көмекшісін жасады. Ол көпшілік кеңінен қолданатын Siri қосымшасының баламасы. Айбутаның көмегіне Telegram пайдаланушылары ғана жүгіне алады. Әзірге ол орыс тілінде қызмет көрсетеді. Жобаны жасаған студенттер алдағы уақытта оны қазақша сөйлетуді жоспарлап отыр. Олар бұл дыбыстық көмекшіні Назарбаев орталығы ұйымдастырған Method Pro жазғы IT бағдарламасына қатысып, белгілі бір компанияның тапсырысы бойынша жасаған. Привет, Айбота. Привет. Как я могу помочь? 500 тысяч тенге в лирах. 500 000,00 это та равно 8,870,50 трай. Біз Telegram-ботқа, Telegram-бот платформасына жаздық программаны. Ол мысалы, орысша, қазір орысша жасайды. Дальнейшем болашақта оны біз қазақшаға ендіру керек, оны өзіміз жазып шықты, сол үшін бізге қазақша данный материалдар болса, оны қазақ тіліне үйрету қатты қиын болмайды. Өйткені біз өзіміз барлығын толығымен жазып шықтық. Қазір басында бірнеше сервистеріміз жұмыс жасайды. Сондай ақ Method Pro бағдарламасының қатысушылары еліміздің бас прокуратурасына арнап адамның бет әлпетін анықтайтын жобада жасаған. Жалпы биыл бағдарламаға қатысу үшін 15 мемлекеттен 1000-нан астам өтінім келіп түсті. Бірақ іріктеудің нәтижесінде 200 адам 2 ай бойы Астана және Алматы қалаларында IT тағылымдамадан өтті. Олар топқа бөлініп арнайы тапсырыс бойынша IT жобаларын әзірледі. Сол арқылы тәжірибе жинақтап қана қоймай, қаржылай қолдауға да ие болды. Қатысушылар өзара 8 миллион теңгені бөліп алды. Тіпті кейбірі ірі отандық компанияларға жұмысқа орналасуға ұсыныста келіп түскен. Басты мақсаты былтырда болғаны, жаңағы биылда болғаны, ол осы біздің дарынды балаларды IT саласындағы жобаларын қолдап, жаңағы олардың істеген істерін қолданушыларға жеткізу. Биылғы қатысушылардың санына қарай келетін болсақ, 200-ден астам бала оқып шықты. Оның ішінен 30-дан астам жоба жаңағыдай қолдауын тапты. Ол жобаның жаңағы енді монетизациясын айтатын болсақ, ақша жөніндегі 8 миллионнан астам ақшаға жаңағы ие болды. Ақтөбеде энергия тиімділік орталығы жұмыс істеп тұр. Мұнда баламалы энергия көзін тиімді пайдаланып, жылу мен электр қуатын үнемдеуді үйрететін алаң ашылды. Ғимараттың өзі күн батареялар мен жел генераторынан қуат алады. Заманауи орталық жүйесіне көршілес көп қабатты үйлерді қосу жоспарда бар. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Жылудың берілуін реттейтін қондырғы орнатқан үйдің тұрғындары біраз қаржы үнемдеп отырғандарын айтады. Бұрын екі бөлмелі пәтерге 5000-6000 теңге төлейтін болса, қазір 2500 теңгеге шығады. Қаланы жылумен қамтып отырған мекеме тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғырту бағдарламасы бойынша жеңілдік жасап, 400-ге жуық үйге ортақ есептегіш орнатқан болатын. Кейін бұл жоба өңірлерді дамыту бағдарламасымен іске аса бастады. Автоматизированный тепловой пункт. Қондырғыны үйдің жертөлесіне орнаттық. Тұрғындар бір ауыздан қолдап осындай шешім қабылдадық. Жылу температурасын күн райына қарай реттеп отырамыз. Бұл өте тиімді. Ал жақында ашылған энергия тиімділігі орталығында мамандар баламалы энергия көздерін пайдалану әдістерін үйретеді. Экспо көрмесінен кейін қолға алынған жобаның құны 900 миллион теңге. Міне мынау нағыз болашақтың энергиясы. Экспо ғимаратының шатырында күн батареяларының үш түрі орналасқан. Ғимаратқа қажетті қуаттың 30%-ға жуығын осы қондырғылар беріп отыр. Бұл үлгі ретінде жасалған жоба. Ғимараттың шатырындағы күн батареяларынан алынатын қуат салқын суды ыстуға жұмсалады. Яғни орталық су құбырынан келетін салқын су 65 градусқа дейін ысиды. Күн бұлттанса қондырғы автоматты түрде табиғи газ көзіне қосылады. Салқын суды күн солесі арқылы жылытып, біздің ғимаратқа көлемі бір шаршы метр, бір тонны суды қолдануға бере аламыз.
Он один из жалгастрон хондрлар бар. Здесь он пластинка хондрлар. Где-то ну, в среднем у нас ғимаратқа есептелген. Где-то 200 адам қолданылады ол. Ажитканларда, сауыларда, ыстық сумен. 65 градус ыстық су шығып атыр қазір. Энергия тиімділігі орталығында жедел басқару бекет ашылады. Яғни Нұр Ақтөбе шағын ауданындағы жаңа үйлер орталықпен байланыстырылып, барлық коммуналдық қызметтер автоматты түрде басқарылады. Үйлерге ортақ есептегіштер орнатылып, жылу үнемдеу шаралары қолға алынады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе хабар 24. Ақмола облысының Зеренді ауданындағы 40 жыл бойы жөндеу көрмеген жалғыз қазақ мектеп-интернаты толықтай қалыпқа келтіріліп жатыр. Күрделі жөндеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 300 миллион теңгеге жуық қаржы қарастырылған. Осылайша 1970 жылдары салынған ескі ғимарат бүгінде адам танымастай өзгеріп келеді. Мектепке есімі берілген Мәлік Ғабдуллиннің ескерткіші де абаттандырылды. Білім ошағында жыл сайын 300-ден астам бала тәлім алады. Мұнда жергілікті оқушылардан бөлек маңайдағы мектебі жоқ шағын 10 шақты ауылдың балалары да келіп оқиды. Күрделі жөндеу жұмыстарынан бөлек мектеп жанынан жаңа спорт залы да салынып жатыр. Себебі бұрын оқушылар дене шынықтыру пәнін мәжіліс залында өткізуге мәжбүр болған еді. Енді алдағы жылдары бастауыш сыныптар корпусы мен жатақханада мектеп секілді толықтай қалыпқа келтіріледі дейді ұстаздар. Айта кетейік, жөндеу жұмыстары жаңа оқу жылына дейін бітеді. Өткен жылдары балаларға арналған жатақханада жөндеу жұмыстары жүргізілді, шатыр ауыстырылды, терезелер жаңаланды, пластик терезелер салынды, есіктер ауыстырылды, және линолеумдар төселінді. Бастауыш корпус бізде бөлек, ол бастауыш корпусқа қазіргі таңда батареялары алынып, жаңадан орнатылуда, және сонымен қатар терезелері ауыстырылады деп күтілуде. Қазақстандықтар депозиттерін теңгемен сақтауды құп көреді. Бұған соңғы жарты жылдағы көрсеткіш дәлел. Бүгінде салым қоры 8,2%-ға артып, 9,9 триллион теңгені құраған. Ал ақшасын доллармен сақтауға ниет азаматтардың үлесі 44,5%-ға қысқарыпты. Ұлттық банктің мәлімдеуінше, тұрғындар жеке салымдарын отандық банктерде сақтауды жөн санайды. Соңғы жылдары бұл үлес 7,5%-ға артқан. Қазақстанда 32 банктің 19-ында жеке тұлғалардың ақшасы сақтаулы. Каспийдің құқықтық мәртебесі туралы конвенциясында Әзірбайжан теңіз түбінде құбыр өткізуге мүдделі. Бұл туралы елдің сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Бұған дейін мұндай мүмкіндікті елестету қиын еді. Енді бұл ел осы құбыр арқылы Түркіменстан мен Қазақстанды ірі көлемде газ тасымалдауға ниеттеніп отыр. Кейін Түркия мен Еуропа елдеріне шығу жоспары бар. Бұл бастама үш ел үшін де тиімді. Мамандардың пікірінше қабылданған құжат тараптардың серіктестікті дамытуға мүдделі екенін көрсетеді. На сегодня мы можем сказать, что қол қойылған құжат елдер арасындағы серіктестікті нығайта түсуге сеп болады. Бүгінде Каспий маңы елдер арасында бар жобалар тек дами бермек. Оның қатарында құбырлар жобасы мен жүк тасымалын арттыру да бар. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтып кеткендей, Каспий сенім мен бейбітшіліктің теңізі болмақ. Каспийдің құқықтық мәртебесі жөніндегі конвенцияға қол қою көп күттірген айтулы шара болды. Енді ол қауіпсіздік, тұрақтылық, теңіздегі қарулы қақтығыстардың алдын алуға сеп болады. Сонда ел арасындағы сауда экономикалық, көлік логистика салаларындағы байланысы нығайта түседі дейді латын сарапшылары. Негізінде барлық теңіздердің құқықтық мәртебесін айқындау үшін конвенцияны қабылдаған жөн. Әскери қақтығыстардың туындау қаупін азайту үшін ішкі теңіздерге қатысты құжаттар қабылдануы керек. Егер Балтық теңізіне де осындай құжат қабылданып жатса, мен қуанар едім. Для Каспийского моря это Каспий теңізі үшін бұл тарихи оқиға. Оған Балтық жағалауы арқылы қарайтын болсақ, жүкті Еуропадан Үндістанға, Иранға жеткізу мүмкіндігі пайда болады. Үнді мұхитына балама. Бұл келісім біраз олқылықтарды шешуге сеп болады. Демек, Еуропа үшін де үлкен нарық болмақ. Бұл ретте ескі пікірден айнып, жаңаша көзқарастан тумаңызды. Италияның солтүстігінде көпір құлап, 38 адам опат болды. Алайда құрбандардың саны әлі де өсуі мүмкін. Апаттан аман қалғандардың көбісі ауыр халде. Үкімет 15-16 тамызды аза тұту күндері деп жариялады. Қираған көпір астында құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Өз тілшіміз әңгімелейді.
Қираған көпірдің бейіктігі 50 метр, алы опырлып құлаған бөлігінің ұзындығы 100 метр еді. Апат кезінде көпір үстімен 35-ке жуық жеңіл көлікпен 3 жүк көлігі келе жатыпты. Куәгерлердің айтуынша сол кезде жаңбыр жауып қатты жел соққан. Ал көпір құлағанда дәл сол тұсқа жай түскен. Алдын ала мәліметтер бойынша апатқа жеткіліксіз техникалық қызмет көрсету себеп болған. Сол кезде үйде болып жер сілкінгенін сездім. Өте қорқынышты болды. Әкемнен не болды деп сұрап едім, ол көпір қирады. Үйден шықпайық деді. Дереу анама телефон шалып, оның хал жағдайын білдім. 10 минуттан кейін шешем маған өзі телефонмен хабарласып, дереу пәтерден кету керектігін айтқан. Оқиға орнында құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Оған арасында дәрігерлер мен кинологтар бар, 200-ден астам маман қатысуда. Тікұшақтар мен ауыр техникада жұмылдырылған. Құтқарушылар ауыр бетон тақталары астында апаттан аман қалған адамдарды іздестіріп жүр. Қирандылар арасында нақты қанша адам қалғаны әзірше белгісіз. Кей мәліметтер бойынша 10 адам із-түзсіз жоғалып кеткен. Құрбандар саны әлі де өсетін түрі бар. Бұл көпір 1967 жылы салынған. Өз тұсындағы ең бір күрделі құрылыс еді. Және архитектуралық тұрғыдан да тартымды болды. Осы апатқа не себеп болғанын білу үшін сот орындарымен бірлесіп, қажетті тексерулер жүргізуіміз керек. Бұл болашақта осындай апаттардың алдын алу үшін де қажет. Көпірдің қалған бөліктерінің де қирауы мүмкін екені ескеріліп, жақын маңдағы үйлер мен мейрамханалар тұрғындары көшірілді. Көлік қозғалысы мүлдем тоқтатылды. Құтқару жұмыстары ұзаққа созылатын түрі бар. Аслан Қаженов, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Италия. Ұлыбританияда Вестминстер сарайының алдында лаңкестік әрекет жасады деген айыппен ұсталған күдікті туралы кейбір мәліметтер белгілі болды. Алайда ол тәртіп сақшыларының сұрақтарына жауап беруден үзілді-кесілді бас тартып отыр. Қазір қалада қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Лондоннан меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы хабарлайды. Полиция Лондондағы Вестминстер сарайының жанында болған оқиғаны террористік әрекет деп жариялағаны белгілі. Нәтижесінде 3 адам зардап шекті. Полицейлердің хабарлауынша қамауға алынған күдікті қара нәсілді 29 жастағы ер адам. Күдікті құқық қорғау органдарына қандай да бір ақпарат беруден бас тартып отыр. Бұрын соңды оның арнайы қызмет құрығына ілікпегені белгілі болды. Британиялық үкіметтің Кобра атты төтенше жағдай комитеті террористік шабуылды талқылауға бағытталған мәжіліс өткізуді ұйғарды. Мен қазір оқиғаның қалай болғандығы туралы егжей-тегжейлі айтып бере алмаймын. Бір анығы, лондондық полицияның терроризмге қарсы бөлімі бұл іске білек сыбана кіріскен. Тәртіп сақшылары бүгінде күдіктінің мұндай әрекетке не үшін барғандығын анықтау үстінде. Лондонның жедел жәрдем қызметіндегілер зардап шеккен екеудің айтарлықтай ауыр жарақат алмағандығын хабарлайды. Бүгін және жақын күндері лондондықтар және туристер қарулы полицейлер көптеп көретін болады. Бұған ешкімнің алаңдамай сабыр сақтағаны жөн. Қауіпті жайттың куәсі болған жағдайда дереу жедел желіге хабарласуларыңызды сұраймыз. Оқиғаға орай Вестминстер метрополитен бекеті уақытша жабылды. Скотланд Ярд хабарлағандай, бұл жолаушылардың қауіпсіздігі үшін жасалып отыр. Сондай-ақ парламентке қатынайтын көлік тасымалының бағыттары өзгерді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Нигерияның солтүстігінде тырысқақ індеті өршіп тұр. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша жыл басталғалы осы қауіпті жұқпалы аурудан 30-дай адам көз жұмған. Жалпы індет елдің 17 штатында тіркелді. Аурудың таралуымен күрес шараларына 90 мың доллар қаржы бөлінген. Тырысқақ ластанған су арқылы тарайтын жұқпалы ауру. Жергілікті үкім өкілдері тұрғындарды аурудан сақтануға шақырып отыр. Ең алдымен тек таза ауыз су ішу және үнемі қолды сабындап жуу керек. Биыл көктемде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Африканың бірнеше елі Замбия, Малави, Уганда, оңтүстік Судан мен Нигерияда тырысқаққа қарсы вакцина еккен. Қытай үкіметі ақшқа қарсы дүниежүзілік сауда ұйымына шағымданды. Бұған ақыштың фотоэлементтер мен күн батареяларының импорттарына 30% баж салығын енгізуі себеп болған. Қытай тарапы осы даудың ұйым арбитражында қаралуын талап етіп отыр. Себебі бұл шектеу ұйым беделіне кір келтіріп, ұйым аясында жасалған келісімдерін мен қатар Қытайдың заңды құқықтары мен мүдделерін бұзып отыр деп санайды. Еске сала кетейік, ақш Қытайдан әкелінетін бірқатар тауарға баж салықтарын көтерген болатын. Осы тауарлардың жалпы сомасы 75 миллиард долларға бағаланып отыр.
Мыңжылдық рухани жаңғыру немесе бауырлардың бас қосуы. Мажарстанда түбі бір түркі халықтарының кезекті құрылтайы өтті. Екі жылда бір өтетін халықаралық шараға осыдан 1100 жыл бұрын ғұн империясының құрамында болған ұлттар мен ұлыстар жиналды. Бір кездері тілі мен ділі, жері мен қаны ортақ болған халықтар Будапештегі Атила Батыр алаңында бас қосты. Құрылтай ежелгі түркі халықтарының шеруімен басталды. Салтанатты шарада Қазақстан атынан сөз алған Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев құрылтай қатысушыларына президент Нұрсұлтан Назарбаевтың сәлемін жеткізді. Сондай Қазақстанда ашылған ежелгі ғұндардың тарихы мен мәдениетін зерттейтін орталықтың жұмысы жайлы айтып берді. Бұдан бөлек Ақтөбе облысының атынан мажар еліне ұлттық нақышта безендірілген киіз үй тарту етіп, барша бауырларды Түркістанға қазақ жеріне тарихи туризм жасауға шақырды. Әрбір ұлт өзінің айтқанда тарихын, дәстүрін, салтын ұмытпау керек деген. Бұдан мен ойлаймын, осындай құрылтайлар бізде де өткізу керек. Мен бүгін енді ұсыныс айттым, осындай құрылтайды Ақтөбе қаласында да өткізсек деген. Осындай құрылтайлар көп болса, онда біздің ең негізгі өзіміздің ұлтымыздың ары қарай абырой береді. Құрылтай қатысушыларының барлығы әйгілі ғұн қағанатын билеген Аттила батырдың ұрпақтары. Мажарлар батысқа қоныстанған шығыс халқы. Біздің халқымыздың санасында шыққан жеріміз Орта Азия екені жатталып қалған. Түркі халықтарының құрылтайы тарихымызды бұрмалағысы келетіндерге арналған үндеу екенін айтқым келеді. Оралда өндірістегі құзыреттілікке бағдарланған тәлімгерлік студенттердің сапалы кәсіптік даярлығының ресурсы тақырыбы талқыға түсті. Ұстаздардың дәстүрлі тамыз кеңес аясындағы шара алғаш рет жергілікті өндіріс орнының базасында ұйымдастырылды. Мақсат кәсіптік техникалық білім алып жатқан жас мамандарды дайындауда тәлімгерлік мектебінің рөлін күшейту. Бұл ретте кәсіптік білім беру жүйесі мен өндіріс ошақтарының бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара іс-қимыл жасауы маңызды. Кеңестің секциялық жұмыстары барысында кәсіптік білім саласының мамандары мен болашақ жас мамандар өңірдегі трансформатор шығарумен айналысатын іргелі кәсіпорынмен жақынырақ танысты. Қазір жергілікті оқу орындарын тәмамдаған 15 шақты түлек осы зауыттан екі қолға бір күрек тапқан. Қазіргі таңда аймақта дуалды оқыту бойынша осындай 78 кәсіпорынмен 122 келісімшарт жасалды. Оның шарапатын 1657 студент білім алып жатқан 27 колледждің білім беру жүйесі көріп отыр дейді шараны ұйымдастырушылар. Біз дуалды обучение бойынша жас мамандарды практикаға қабылдаймыз. Оларды осы зауыттың ішінде станоктарға наставниктер үйретеді. Және де жақсы практиканы өтіп, жақсы өзін көрсеткен студенттерді біз жұмысқа қабылдаймыз. Біздің колледж студенттеріміз тек қана теориялық білім алып қоймай, сонымен қатар тәжірибелік білім, тәжірибелік дағдыларын жинақтау керек. Ол үшін енді біздің әлеуметтік әріптестердің жағы көмегісіз, ол біздер мәселені шеше алмаймыз. Сол себептен әлеуметтік әріптестермен бірлесіп, олардың өндірістік базасында қажетті жағдайлар ұйымдастырылған. Ақтаудағы өңірлік білім инновация лицейінің оқушылары Сингапур мен Қырғызстанда өткен олимпиадаларға онлайн қатысып, 4 күміс және 5 қола медальге ие болды. Сингапурда әлемнің 15 елінен 400-ге жуық жас физиктер бақ сынасқан сайыста маңғыстаулық 6 жеткіншектің есімі аталды. Тағы 4 оқушы көрші мемлекетте биология пәнінен ұйымдастырылған білім додасында 2-ші және 3-ші орынды олжалады. Лицей басшылығы дипломдарды ғаламтор арқылы алып, жарыс жеңімпаздарына тапсырды. Айта кетейік, дарынды оқушылар мұндай сайыстарға соңғы 3 жылдан бері тұрақты қатысып келеді. Биология пәнінен халықаралық Менделеев биология олимпиада деген олимпиадаға қатысқан болатын. Ол олимпиадада мен күміс жүлдегер болып атандым. Анатомия, физиология, генетика, молекулярная биология деген салалар болған. Өзім үшін ризам. Осы сағатқа кеткен жаңалықтар легі осымен тәмам. Мен сіздермен қоштасам, шаңырақта біздің арна қосулы болсын.